Мобильді аударымдарға бақылау жүргізу басталды. 2023 жылдан бастап екінші деңгейлі банктер азаматтардың банк шотындағы операциялары туралы ақпаратты мемлекеттік органдармен бөлісуге міндетті. Кімнің мобильді аударымдары тексеріске ілігеді? Әріптесім Ернұр Бөбеев айтады. Мобильді аударымдардың күнделікті өмірге еніп кеткені соншалық, бүгінде олсыз төлем жасауда елестету қиын. Бұл жол қаржылық операцияларды тез арада шешуге мүмкіндік береді. Дегенмен мобильді аударымдарда мөлдірлік жетіспей тұрған сыңайлар кейбір кәсіпкерлер үшін салықтан жалтарудың құралына айналып үлгеріпті. Осыған байланысты үкімет мобильді аударымдарды бақылауға алу үшін шешім қабылдап, өткен жылы бұйрыққа қол қойылған болатын. Алайда мамандар даурығудың еш қажеті жоқ деп отыр. Мониторинг кезең-кезеңмен жүзеге асады екен. Бір сіздің жаңағы шотыңызға қатарынан 3 ай бойы әр түрлі 100 түрлі адамнан аударымдар түсетін болса, жалпылама көлемде 300-ден аса адам сізде 3 ай аралығында аударымдар жасаса, сондай тұлғаларға қатысты мәлімет келеді бізге мемлекеттік кірістер органдарына. Және бұл бірінші кезең аясында басқа тұлғаларға қатысты емес, тек бірінші кезеңдегі мемлекеттік қызметкерлер мен олардың жұбайлары туралы ғана мәлімет келеді. Ал қалған азаматтар бойынша мәлімет 26 жылдан бастап ұсынылатын болады. Мәселен, бір жеке тұлғаның банк шотына 3 айдың ішінде 100 және одан да көп әртүрлі тұлғалардан ақша аударымдары түссе, тексеріске ілінуі әбден мүмкін. Бұл өзгерістер қоғам арасындағы пікірді екіге жарды. Бірі қолдаса, енді бірі халықты қанаудың кезекті тәсілі екеніне сенімді. Солардың қатарында такси жүргізушілер де бар. Жаңағы Каспи аударымынан налог ұстаймыз, анау деп атқан арзымайтын ақша істейміз күнделікті, өкіметтен ақша сұрап атқан жоқпыз. Өз алдымызға өзіміз бала шағамыз тауып нәпақамызды айырып жүрміз. Мен қосылмаймын, дұрыс емес бұл тірлік. Кредит бар, запчастың бәрі асып кеткен, қымбатшылық артылмайды бізге іштеңкі. Сөздің ашығы, өз бір тауып атқанымыз бір 6-7 мың істеп атық, дымда емес қой, бетіп неғасаңыз налог бізге не керегі бар, дұрыс емес. Мамандар бұл сала қызметкерлерін заңсыз кәсіппен айналысушылар деп отыр. Себебі олар салық төлемейді екен. Жауаптылардың сөзіне қарағанда, тексерістің бұл азаматтарға қатысты кезеңі келіп жеткенше, такси жүргізушілері жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп үлгеру керек. Көптеген осы такси азаматтары кәсіпкер ретінде тіркелмей, былайша айтқан кезде заңсыз кәсіпкерлікпен айналысып жүрген баршамызға белгілі. Бұған дейінгі кезеңге бұл такси азаматтары міндетті түрде жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге тиіс. Ал дүкенші Жанар ханым мобильді аударымдарға тексеріс жүргізуге қарсы емес, салығын төлеп жүргенін айтады. Оның айтуынша, егер саудагер мобильді төлеммен ақы қабылдаудан бас тартса, өз тұтынушыларынан айырылып қалады. Әділ тексеру керек, оған ешқандай қарсылығымыз жоқ. Жалпы өздеріңіз қабылдайсыздар ма? Қабылдаймыз. Енді халықта наличка жоқ болса, беймарал свободный бізде ол жағынан. Перевод десе перевод, наличка десе наличка. Қанша айтқанмен заң қабылданды, мониторинг жүреді. Ал барлық Қазақстан азаматтарының қаржы аударымдарын тексеру тек 2025 жылдан бастап қана іске асатын болады. Бастысы, кәсіпкерге кірісіңізді жасырмай, кәсіпкер ретінде тіркеліп, салықтан жалтармасаңыз бар болғаны осы. Ернұр Бөбеев, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.